Assalamu alaikum, hürmetli görmen. Jağdaylarınız qalay, jaqsı mı? Bugün menin Instagram'da, online studiyamda tağı bir tikeli efir. Bugün bizben baylanısqa şıqatın Bauırjan Исабаев, ekonomika ğılımdarının doktoru, professor. Bugün ekonomikaga qatısta ülken әңгіме айтылады, үлкен мәселелер қозғалады деп отырмын. Оқсын байланыс жүріп жатыр. Қабылдаймыз қазір. Кіріңіздер, көріңіздер, жұмыспен қамту. Миллион адамға жұмыс береміз дейді, ол қалай болады? Неке запросты жібердік, қазір қабылдадық. Ассалаумағалейкум. Кеш жарық. Жағдайыңыз қалай, жақсы ма? Шүкір, иншалла, мына аман-есен кеселден өтіп жатырмыз енді, Құдай қаласа. Бәрекелді, карантин жағдайында үйде мынау дұрыс болды, кішкене еңбек етіп елге көңілімізді ойымызды айтып бөліссек деген. Жақсы, рахмет сізге мұндай мүмкіншілікке. Иә, қараңыз, енді мен сіздің фейсбук парақшаңызды қарап шықтым. Ол жерде коронавирус тәж-тажал деп елдің бәрі айтып отырады, сіз оны көк тажал індеті деп атапсыз. Иә, иә, иә. Неге мұндай эксклюзивті ат бердіңіз? Мен осы карантин басталған уақытта осы мен Facebook-қа парақша жазған болатындым. Сонда бұның жаңағы адам денсаулығына, экономикаға, қоғамға, әлеуметтік жағдайға, ана табиғи цунами мен бірге жаңағы немесе соғыстың, Ұлы Отан соғысындағы зардабында болған сондай зардабы келеді ғой деп шамалап, көк тажал деп сондай ат қойғандығым. Бұл біздің қазақ халқы үшін, оның денсаулығы үшін, әлеуметтік-экономикалық жағдай үшін өте ауыр залал болады ғой деп едім. Өкінішке орай сол бүгінгі таңда расталып отыр. Жақсы. Дүниежүзілік соғыстағыдай зардабы болады дедіңіз. Нақты Қазақстан экономикасына қазір қандай зардабы тиді? Дәл қазіргі жағдай қалай? Енді бұл жерде екі күн бұрын жаңағы мына экономиканы жаңғарту жөнінде мемлекеттің мәжілісі болды. Мемлекеттік деңгейде ресми де біраз шаралар жасалынып жатыр. Бірақ бұл шаралардың барлығы себебімен емес экономикада. Соның болып жатқан салдарымен жұмыс істеп жатқан сияқты. Оны қазір мен ойымды түсіндіріп айтып берейін. Мысалы, біздің экономикамыз бүгінгі таңда екі фактормен айшықталады. Оның біреуі оның жаңа шикізат бағыттылығы, яғни біз мына жалпы ішкі өнімнің құрылымын қарасақ, оның құрылымында негізінен мұнай, газ, металл, бидай, то есть шикізат. Екіншісі оның ресурс сыйымдылығы, яғни бір тауарға дегенде оның өзіндік құнының сыйымдылығы өте жоғары деген сөз. Осы екі фактор бүгінгі таңда біздің экономикамыздың әлжуаздығын көрсетеді. Енді бұдан шұғыл жолы қалай? Әліңіз білесіздер, экономиканың тұрақты даму формуласы ол да екі фактордан тұрады. Бірінші, кәсіпкерліктің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 50%-дан артық болу керек. Және жұмыс бастылықпенен оның үлесі 50%-дан асып болу керек. Бізде жеке кәсіпкерліктің үлесі қанша? Енді бүгінгі таңда өзіңіз көріп отырсыздар, шағын және микробизнестің үлесі құрдымға кеттік деп айтсақ та болады бүгінгі таңда. Неге? Ауыр болып тұр. Себебі 17%-ға дейін бар деп қазір ресми статистика бар. Бірақ мынау жаңа көк тажал індет кезінде бұның үлесі өте төмендеп кетті ғой деп ойлаймын. Жақсы. Қараңыз, бұл енді бәріне себеп қылып коронавирусты айыптауға болмайды. Демек, бұл бұған дейінгі біз жасаған мемлекет тарапынан жасалған кәсіпкерлікті қолдауға, бизнес қолдауға бағытталған бағдарламалардың сәтсіздігі деп бағалауға бола ма? Міндетті түрде жаңа айтып отырмын, әлжуаздық деген сөз ол негізінен өзіміздің экономикамызды жаңағы ішкі факторға өзіміздің әлеуетімізге көңіл аудармадық. Яғни оның сол дағдарыс жағдайдан шығарылатын жаңа инновацияға және адами капиталға белгілі деңгейде біз көңіл аудармадық. Соның арқасында біздің мына экономикамыз бүгінгі таңдағы жаңағы жағдайына қарасаңыздар,
мына мысалы салық комитетінің 6 айлық өткен жылғы көрсеткішіне қарасақ, елеуір бөлігі 80%-дан жоғарысы шикізат саласынан келеді екен. Жақсы. Үлкен бөлігі мұнайдан келеді екен. Қараңыз. 80% демек экономикасының 80% шикізатқа байланған мемлекетпіз. Иә. Бұл утопия ғой қазіргі заманда. Иә, көріп отырсыз, бұл бұны неге ескермеді онда? Бізде енді жаңа ғана Голланд ауруы деген ауру бар ғой жаңа. Мұнайдың бағасы өздеріңіз білесіздер, 157-158 долларға дейін барды бір баррелі. Анау ақша түсіп жатыр, қазақи менталитетіміз бар баяғы жаңағы. Мен мысалы еш жерде естімеппін, бара жатырмын, келе жатырмын, сабақ оқып жатырмын, жұмыс істеп жатырмын деп мына қайран қазақтың сөз тіркесінде ғана бар екен. Соған қарағанда көремін өзі бір осы менталитетімізде бар жағдай ау деп жаңағы. Жақсы. Шикізаттың бағасының өте конъюнктурасы оң болуының арқасында біз соған сеніп жайқалған замандардың өтіп кеткенін байқамай қалған болуымыз керек. Үкіметке, билікке дер уағында әрекет етуге не кедергі болды? Өйткені шикізаттың дәл осы көлемде сатыла беретінін, дәл осы көлемде бағаның болатын, баррелдің 100 доллардан асып тұратыны, асып тұрмайтыны белгіледі ғой. Мен енді бұл жөнінде жаңа сізге айтасыз, Фейсбукте қарадым дедіңіз, жақында осы бір апта бұрын ба мен жаздым, осы жағдайдан қалай шығуға болады деп. Значит, кооперация тетігін қолдануымыз керек. Бізде мысалы үлкен бизнес мұнай, газ, металл, шикізаттарды шығарады, оларға сұраныс бар. Бүгін байқасаңыздар, мұнайдың бағасы да, Brent мұнайының бағасы да 30 долларға дейін жетіп қалды. Өсіп келеді, ол тенденция болады да өсіп жетеді. Бірақ біз сол оны шикізат түрінде ғана шығармай, соның тауарлық дайындылығы жоғары деңгейде шығаруымыз керек. Сондықтан соларға жаңағы қызмет көрсететін, сол қондырғыларын жаңалап отыратын негізгі қорларды үлкен бизнесі ұйымдастыруға керек. Соларды көбісін қазақстандық механизм арқылы шағын және орта бизнес субъектілеріне заңдылық негізде біз соны мәжбүрлеуіміз керек. Қалай? Нақты қысқа нұсқа айтайықшы, қалай? Бұл ұзыннан оның барлығы белгілі жаңа айтылған сөздер. Қазақстандық мазмұн деген тетік бар бізде. Заңда қабылданған, ол жерде жаңағы мынау көрсетілетін қызметтің түрін, қондырғылардың түрлерінің мысалы 90%-ға дейін жеткізу керек деген бізде заң қабылданған 18-ші жылға дейін деп. Ол орындалды ма? Ол сол шағын және орта бизнестің үлесі болу керек тұғын. Бірақ ол 15-ші жылы бітеді, сол межеге жетуіміз керек еді. Бірақ қазір сіз өзіңіз жаңағы екеуміз ғана айттық, шағын және орта бизнестің үлесі жалпы ішкі өнімде 17%. Яғни сол уақыттағы 30% көрсеткіштен төменге түсіп кеттік. Жақсы. Тағы да бір айтатын кім айналайын. Тағы бір айта кететін жайт, шағын және орта бизнесте негізінен 5 миллионға дейін адам жақсы уақыттарда бізде жұмыс жасаған екен. Яғни біз осы кооперация тетігін қосып, жаңа қазақстандық мазмұнды пайдаланып, жаңа шағын және орта бизнес үлкен бизнеспеннен жаңағы жұмысын ұйымдастыруды қолға алсақ, бұл бірден бір даңғыл жол болады. Жақсы. Өте ауыр тұр. Жақсы. Бір ауыр екен. Сіз неге оны қолға алмады деп атсыз ғой жаңағы? Иә. Бұрын мысалы заңдылық қамтамасыз етумен бірге, ресурспен қамтамасыз етумен бірге, инфрақұрылым, институционалды 20 шақты экономикалық және экологиялық шараларды қажет ететін үлкен тірлік, үлкен шаруа бұл. Сондықтан біз осы жолды қолға алмай, бүгінгі таңдағыдай жаңағы сыртқы фактордың негізінде экономикамыздың әлжуаздығының арқасында осындай сүрініп қала береміз. Жақсы. Қараңызшы. Мына нәрсе. Бір секунд. Бұл экономист ретінде нақты бір фактілермен айтсаңыз өтінші, ұзын әңгімені айтамыз ғой. Нақты кім айтты болып отыр мұның жүзеге аспағанын? Атын атаңызшы, кім? Бұл жерде бізде негізінен енді әлеуеттің бәрі мемлекетте ғой бізде. Мемлекет дегеніміз үлкен алып ұғым. Кім? Қай министр? Кім? Жоқ, бұл жерде министр деп айтуға болмайды. Қазақстан республикасының мемлекеттің өкіметі.
Үкімет. Билік барлық солардың тетіктері солардың қолында. Жақсы, былай қылайықшы енді. Сіз айттыңыз, Голланд ауруы туралы көп айтамыз. Бізде шикізат бар, мұнай бар, бәрі бар, соған сеніп қалдық. Уағында біз басқа салаларды дамытпадық дейміз. Әр тараптандырумен айналыспадық, иә. Иә, Қазақстанның экономикасының қазіргі деңгейге жеткені, белгілі бір дәрежеге жеткені. Бұны енді білесіздер ғой, биліктегілер де әсіресе өздеріне бір әдемі не шен сияқты таққысы келеді ғой, біз мінекей осындай дәрежеге жеткіздік анау 90 жыл құлап жатқан Қазақстанның экономикасын деп. Демек, бұл жерде олардың мықты менеджерлігі емес, бар болғаны шикізат бағасының жоғары болған және сол шикізаттың біздің елде көп болған себеп қой. Иә, шикізаттың бағасының дүниежүзілік конъюнктурасының оң болудың арқасында біз осындай жайқалған өмір сүрдік. Бірақ Қазақстан билігінің кереметтей бір менеджерлігі жоқ бұл жерде, иә? Бұл жерден де бір еске түсіретін жағдай, мысалы 91-ші жылдары біздің Қазақстан тек қана 3 миллион тонна мұнай ғана, 3 миллион баррель мұнай ғана өндіріледі екен. Түсіндіңіз бе? Ана ішкі жалпы өнім құрылымында. Соның ішінде мына ауыл шаруашылығы, жеңіл өнеркәсібі, машина жасау кешені, яғни өңдеуші салалардың үлесі болған біздің экономикамызда. Бізге сол деңгейге, сол межеге келуменен қазір айналысуымыз керек. Жақсы. Былай-былай. Қазір кеше ғана үкіметте айтылды, елдің бәрі таң болып қалды, ертегі ма, шын ба бұл дегендей, иә. Қазақстанда биыл жаңағы жұмыспен қамту жол картасының аясында 1 220 000 адам жұмыспен қамтылады деді. Иә. Yeah. Бұл мүмкін бе өзі? Бұл мүмкін. Бұл бірақ тағы да салдармен жұмыс. Яғни осындай дағдарыс болған уақытта жаңа ұлттық қордағы мұнайдың жаңа мұнайдан түскен шикізаттан түскен 157 миллиард долларымыз бар. Соны пайдаланып біз мына жағдайдан шығуымыз мүмкін. Жол салумен айналысады, мектеп салумен айналысады, больница салумен айналысады, сөйтіп елді уақытша жұмыспен қамтамасыз ету мүмкін. Бірақ біз 96 жылдан бері Қазақстанда нарықтық экономика орнаған деген ресми жаңағы дүниежүзілік сауда ұйымының жаңағы мойындағаны бар. Сондықтан біз міндетті түрде сыртқы және ішкі фактордың жаңа тиімді қатынасын пайдалана отырып біз осы тауарларды ұқсата біліп олардың тауарлық дайындығын жоғарылата біліп, мысалы мына қалың көпшілікке түсінікті болу үшін айтайын, мысалы бидайдың бір тоннасы 40 доллар дейік, одан шығатын ұн 400 доллар болады. Ал одан шығатын макарон мен жаңа спагетти Италиядан алынады, ол 4000 доллар болады бір тоннасы. Көрдіңіз бе, ана тауарды, шикізаттың тауарлық дайындығы жоғарылаған сайын оның бағасы еселеп өсіп жатыр. Яғни халықтың жағдайын да біз еселеп әлеуметтік экономикалық ауқаттылық жағдайын жоғарылатуымызға болады. Жақсы. Себебі оның негізгі мақсаты мына экономиканың тиімділігін арттыру, соның арқасында елдің ауқаттылығын көтеру болып табылады. Жақсы. Жаңағы сұраққа қайта келейікші, 1 220 000 жұмыс орны дедік, оның қай салаларға бөлінетінін айтылды ғой, жол, жаңағы құрылыс, өзгесін өзге. Сауда ұйымдары деп. Қараңыз, ресми алып қарасақ 1 220 000 жұмыс орны беріледі, оның 255 000 ғана тұрақты жұмыс орны. Көрдіңіз бе, мәселе қайда жатып? Yeah. Демек, миллионға жуығы тұрақты емес. Yeah. Бұл демек, халықты жаппай жұмыспен қамтимыз деген жалған ұран болып кетпей ме? Мен айтып отырмын, бұл тек қана уақытша сұрақты жабу деген сөз. Салдармен күресу деген сол. Формалды түрде жұмысты ұйымдастыру деген сол. Ал жаңағы мен айтқан экономиканы әр тараптандырып қолға алу, жаңа кешенді шаралардың 20 шақты түрін жүзеге асыру, бұл өте үлкен көп ресурсты және үлкен жігер талапты қажет етеді, қайраткерлікті қажет етеді. Біздер ондай жағдайда жұмыс істеп үйренбеген. Міндетті түрде сондай жағдайда жұмыс жасап, бүгінгі таңда елдің тартымдылығын арттырмасақ, осындай жағдайда қалған күйімізде қалып кете береміз. Біздің қазір жағдайымыз қиын ба сонда экономикалық? Біздің жағдайымыз өте ауыр қазір. А. Біздің жағдайымыз өте ауыр, себебі қазір көріп отырсыздар, мұнайға сұраныс жоқ.
Осыдан 10 күн бұрын даже мұнайды минус бағамен сатып жатыр. Иә. Алсаңдар болды, даже үйлерін, ай, жаңа зауыттарыңызға жеткізіп береміз ке деген жағдай болды. Яғни бүгінгі таңда сұраныс жоқ деген сөз дүниежүзінде. Яғни шикізат өте көп деңгейде өндіріліп, жаңағы қоймалардың бәрі толып қалды деген сөз. Ал біз жаңа біз айттық, жалпы ішкі өнімнің 87-88% осы шикізатқа тиесілі. Жақсы. Ал шикізатқа қазір сұраныс жоқ. Мына демек, газға да 20%-ке дейін бағасы төмендеп кетті. Бұл біздің экономикамызды қаншалықты құлдырататынын айтыңызшы. Бірінші, бұл теңге бағамына қандай әсері бар қазір? Мынау енді бұл жерде бір классикалық формула бар. Теңгенің мысалы осындай бүгінгі 430 болып тұрған қалай түсіндіруге болады деп. Бұл жерде нарықта қатысушылар бар. Экспортерлер мен импортерлер. Шағын бизнес субъектілері мен үлкен бизнес субъектілері. Және мемлекеттің кіріс бюджет жағы. Яғни курс 1 теңгеге шаққанда доллардың 1 теңгеге шаққандағы теңге 1 долларға шаққандағы құры 157 болған уақытта бұл шағын және орта бизнес пен импортерларға тиімді тұрған. Ал кейін жаңа девальвация болғаннан кейін 357 болды, одан кейін бүгін 440 болды. Бұл мемлекеттің бюджеттің кіріс шағына үлкен бизнес субъектілеріне және экспортерларға тиімді. Көрдіңіз бе? Мына кез келген жаңа экономикалық құбылыста оның міндетті түрде артында заңдылық тұрады осындай. Яғни осындай үлкен курстың арқасында елдің халықтың әлеуметтік экономикалық мәселесін шештік деген сондай көрініс қолдан жасалынған пайда болып отыр қазір. Демек бізде мынау экономикалық тұрғыда барлығы тұрақты, қорқат ештеңе жоқ, бәрі керемет, бәрін бағаны реттейміз, ақтандырамыз, теңге де өз орнына келер дегеннің бәрі әшейін ертегі ғой былай айтқанда. Жаңа айтып отырмын ғой, кез келген заттың арқасында интерес дейді ғой орысша, қызығушылық тұрады. Бір субъектінің, нарықтың субъектінің қызығушылығы тұрады, сол міндетті түрде сол тетік жұмыс атқарады. Бұл нарық деген өзі қағидасы қатал да қатыгез болып келеді, ол ешкімді аямайды. Сен туысқаным екенсің, қара қазақ екенсің, кел қатарға тұра ғой деген ондай заман жоқ қазір. Оны дұрыс түсіну керек. Жақсы. Қараңыз, енді шикізатқа құн төмендеді. Бізге жаңағы қорға келіп түсетін ақшаның да баға есебі төмендейтін болады. Жалпы ішкі өнім ол өзінше бір көрсеткіш төмендеп жатыр. Енді мына мәселеге келейікші. Дәл мына қарапайым халыққа, мұны YouTube желіге жүктеледі. Сізбен мына біз секілді қарапайым адамдардың өміріне бұл қандай кесірін тигізеді? Қарапайым түсінікте. Қарапайым түсінікте мынау халықтың ауқаттылық жағдайын төмендетеді. Төлем қабілеті, иә? Иә, ауқаттылық төмендетеді деген сөз, яғни жұмыс басылық өте төмен деңгейде болады. Халық жалақы алмайды. Шетелде олардың төлем ақысы жаңағы дүкенге барып зат алу мүмкіншілігі азаяды. Өз дағдарысқа дейінде жаңағы алған жалақысының 57% азып түкке кетіп отқан екен. Ал қазір сіз байқасаңыздар, мына ресми статистика бұл. Ал егер шынайы былай өмірді алатын болса, ресми статистика бойынша азық түлік тауарлары орта есеппен 12-13% қымбаттаған. Ал біз өзіміз жаңа күнделікті дүкенге барамыз, ол жерде 20-30 кейбір жерде 40%-ға дейін көтеріліп кеткен уақыттар бар. Яғни сіз бұрынғы жаңағы алған 1 килограмдық бөлке наныңызға қазір 600 грамдық бөлке нан аласыз деген сөз. Яғни сіздің төлем қабілеттілігіңіз төмендеді деген сөз. Жақсы. Демек дәл осы қазіргідей мына шикізат бағасы түсіп тұр. Кризис, экономикалық дағдарыс ол бар. Пандемия әлем, демек бұл пандемиядан кейін Қазақстан халқының жалақысы төмендейді. Қазақстанда жұмыссыздық артады. Деп және азық түлік бағалары өзге де мынау қызмет көрсету саласының бағалары өседі деп нақты айтуға болады, иә? Болады, міндетті түрде ол күнделікті өмір көрсетіп тұр ғой.
Демек, бул үлкен эртең әлеуметтік буын болмай ма? Өте үлкен ауыр жағдай қалып келеді елдің әлеуметтік экономикалық жағдайын. Өте үлкен қайшылыққа ие болып нашарлауына алып келеді міндетті түрде. Сондықтан да мемлекеттің жаңындегі бүгінгі таңда осы бюджет арқылы, бюджет ақшасы арқылы осы мәселелерді уақытша болса да шешуге қолына алып атқаны сода. Жақсы. Жұмыссыздық, жалақысыздық болады. Бірақ адамдар тамақшысыз керек бәрібір. Иә. Кейін кейіні көрек. Демек бұл ертең... Әдемі шаралар бар деген сөз. Ертең 90 жылдарды алып келмей ме біздің өмірімізге? Енді бұл жерде 90 жылға бара қоймайтын шығар. Себебі жаңа мен айттым, сыртқы фактормен өмір сүреміз деп. Ертең енді прогноз бойынша, дүниежүзілік сауда ұйымының прогнозы бойынша 1-2% өседі деп жатыр. Ал 21-ші жылы 2-3% өседі деп. Яғни шикізатқа сұраныс пайда болады. Соның арқасында біздің де мұнайымызға, газымызға, металға, бидайға сұраныс пайда болып, жағдайымыз дұрысталуы мүмкін. Бірақ біз осы ұлттық қордағы жатқан миллиардтаған долларымызды құрылымдық экономиканың құрылымдық өзгеріне мақсатты жұмсап, осы жағдайды мүмкіншілікті пайдалануымыз керек. Себебі дағдарыс қауіп қатермен бірге мүмкіншілікті алып келеді деп айтады. Сондықтан осы мүмкіншілікті экономиканың құрылымдық өзгерісіне міндетті түрде пайдалануымыз керек. Экономиканың құрылымдық өзгерісі деген не? Экономиканың құрылымдық өзгерісі деген сөз жаңа тек қана металл, газ, бидайды ғана экспорттамай, соның өнімдерін. Мысалы мен Совет Кеңес өкіметі кезінде Мұнай-газ университетінде Губкинде Москвада жұмыс жасадым. Сөйтіп Уфин нефтехимия заводына бардық. Сөйтсек бір мұнайдан 3000 түрлі зат шығаруға болады екен. Яғни біз тек қана шикізатты ғана мұнайды ғана шығармай, нефтехимияны дамытып жаңағы соның өнімдерін шығару керек. Пластмас бұйымдарды шығару керек. Жақсы. Ол мысал ретінде. Иә. Демек қазір мынау дағдарысқа қарсы бағдарлама жасалады деп жатыр. Мынау жұмыспен қамту 1,220,000 адам жұмыспен қамтимыз, бірақ бұның миллионға жуығы жұмыс орны ол уақытша екенін білдік. Демек ол миллионға жуық жұмыссыз адам ешқайда кетпейді. Ол бәрібір ертең 3 ай, 4 ай, 5 ай деген қайтадан жұмыссыз болады олар. Иә, уақытша шара. Жақсы. Демек мен былай түсініп отырмын сіздің сөзіңізден. Қазір жасалып жатқан осындай бағдарламалар айттыңыз ғой, себебімен емес, салдарымен күресіп жатыр Жалма-жан үкімет деп. Иә. Демек бұл ертең 2021-2022 жылдар шикізатқа сұраныс артады ғой, әйтеуір соған дейін әйтіп бүйтіп жетіп алайықшы деген қадам емес. Иә. Себебі мынау мен өзім жемқорлық туралы айтпаймын, оны өзімнің лекцияларымда да саясатты даму деген терминін ауыстырамын. Сонымен бірге бізде мына өзекті мәселелердің бірі бұл мемлекеттік менеджмент, мемлекеттік басқару сұрақтары. Бізде бір өте қиын сұрағы бұл жабық жүйе. Қалай жұмыс істеп жатқанын білмейміз, қалай қастырылып жатқанын білмейміз, қандай тетіктерді қолданып жатқанын білмейміз, және қалай шешім қабылдап жатқанын біз білмейміз. Мысалы мына дамыған елдерге, 30-30 дамыған елдерге деп айтамыз. Ол жерде бәрінде жариялылық қамтамасыз етіледі. Мынау нарықтық экономика өзі екі қағидамен өмір сүру керек. Бірінші жариялылық, яғни не істеп жатқаныңды халық біліп отыру керек. Екінші таңдау мүмкіншілігі болу керек. Бізде сол таңдау мүмкіншілігі жоқ. Жаңа мемлекеттің шарасының арқасында, мәжбүрлеуінің арқасында амалсыздан кеше басқа жұмыс істеп жүрген адам бүгін барып ана бетонші болып немесе жолды салатын адам болып жұмыс істеуге мәжбүр болады. Жақсы. Басқа мүмкіншілік жоқ, таңдау жоқ. Біздің мемлекет бұған дейін бізге айтып келді емес пе, Қазақстан 50 елдің ішіне кірді, 30-дыққа кіреді, бізде нарықтық экономика орнады деді ғой. Демек бұның бәрі өтірік пе? Енді бізге таңдан кеткен телевизордан айтады ғой. Мен айтайын дегенім, айналайын, бар қазағым бір қазақ дейді ғой.
Сондықтан, мен жаңа өзім сөзімді айтып отырмын. Саясатты мен қозғамайтын кісімін өзім. Өзім негізінен экономикалық тетіктерді айтамын. Сондықтан халықты жаңағы мына өзінің білімей деңгейін, өзінің кәсіби деңгейін. Мысалы, қазір ағылшын тілін білетін болсаңыз, компьютермен жұмыс істей алатын болсаңыз, менеджментті білетін болсаңыз, маркетингті білетін болсаңыз, ауылда лашықта жатып та жұмыс жасай беруге болады. Жиырмасыншы ғасыр индустриалды ғасыр болса, қазір 21-ші ғасыр коммуникация ғасыры. Инновация ғасыры. Сондықтан осы біздің жастарымыз өздерінің бойына инновация мен адами капиталды бойына сіңдіріп, то есть себеп іздемей мүмкіншілік іздейтін заман қазір. Жақсы, жарайды. Енді оны лекцияда жақсылап айтуға болады студенттерге. Менің нақты сұрағым, сіздің сөзіңізге қарағанда жариялық керек және таңдау екеуі де жоқ дедіңіз. Демек Қазақстан Республикасында нарықтық экономика жоқ деген сөз ғой. Нарықтық орта жоқ. Жоқ. Нарықтық орта жоқ деуге болады. Демек бізді алдады. Қолдан басқару бар бізде. Демек бізді алдады. Командалық жүйе бар. Демек бізді алдады ғой бар деп. Оны енді әркім өзі не қорытынды жасай берер енді. Бірақ мен бар затты айтып жатырмын. Жақсы, таңдау құқығы және жариялық. Жариялық жоқ дедіңіз, бізде күш пен міндеттеу бар дедіңіз. Мынада жұмыс жоқ па, ертең мен жерге жұмысқа тұр деп. Мәжбүрлеу бар иә. Иә. Не жасырады бізден сонда? Бізде неге жасырады жариялық, неге жоқ? Себебі осы негізде жұмыс жасау үшін бізде белгілі бір деңгейде оппозиция болу керек, көлеңкелі өкімет болу керек. Мысалы, мына дамыған елдерді алсаңыздар, міндетті түрде кешегі президент ертең экс-президент болады да өзінің партиясымен бірге мыналардың қандай жұмыс жасап жатқанын, оның ішінде де экономика министрі бар, оның ішінде де қаржы министрі бар, оның ішінде де индустрия министрі бар. Себебі бұның алдыңғы 4 жылдықта жұмыс жасаған. Олардың барлығы біледі іштей бұны. Сондықтан соны жариялықты қамтамасыз ету арқылы Қазақстан сол елдерде азаматтық қоғамның орын алуы арқасында осындай жариялыққа қол жеткізуге болады. Бұны ешкім өзінен өзі сізге тәрелкеге алып кеп бермейді. Ол Қазақстанда азаматтық қоғам орнап, сол тетіктер жүйелі түрде жұмыс істеген уақытта ғана орын алады. Оны мына бүгінгі өркениетті елдердің жаңағы өмірінен байқауға болады, әлеуметтік экономикалық өмірінен байқауға болады. Жақсы. Өзге елдерді жаңа дамыған елдер мысалы келтіріңіз, демек оларда бұрынғы кетіп қойған президент өзінің командасымен қазіргі президенттің және жаңағы үкіметтің кем кетіп тұстарын анық айтып отырады. Иә, оппозиция айтып отырады. Жариялық қой. Бізде неге жоқ ондай? Сосын 4 жылдан кейін олар қайттан, мысалы мен түсіндім мына нәрсе, неге бізде ондай жоқ? Жаңа айтып отырмын ғой, халқымыз біздің еліктегіш, экономикамыз әлжуаз, халқымыз еліктегіш. Халық міндетті түрде өзінің білімі кәсіби деңгейін өсірмей, неге деген сұрақ қоймай, сол бір неге деген сұрақтың артынан 10 неге деген сұрақ қоймай, осындай қоғамда динамикалық қозғалыс болмай, біз бұл жағдайға жетпейміз. Ешкім өзінен өзі мына нәрсені ала ғой деп сізге орын босатып бермейді. Жаңа айттым ғой, нарық қаталда қатыгезді. Жақсы, мен сізге нақты сұрақ қойып отырмын ғой. Сіз айттыңыз, ана жақта биліктің кеткен президент жаңа өкілдер бірігіп, қазіргі билік оппозиция болады, соның арқасында ортақ дұрыс шешімдер қабылданады. Жариялық, олар бұқаралық ақпарат құралдары арқылы соны жариялап отырады. Неге бізде жоқ ондай? Халық соны танысып отырады. Танысатын бір нәрсе болу керек қой. Бізде неге жоқ? Қоғам бар деген сөз. Бізде неге сөйтпейді билік? Бұрынғы билік неге бүгінгі билікке оппонент болмайды? Соның мысалы, бірден бір мысалы Армения. Жоқ, түсіндім. Бізде неге болмайды? Бізде неге болмайды? Бізде азаматтық қоғам жоқ. Қоғамның мәселесі ме, ол анау биліктегілердің тірлігі? Жоқ, қазақ қоғамының мәселесі. Қандай ел, сондай билеуші елде болады. Яғни елге байланысты, халыққа байланысты. Біз әр уақытта себепті өзімізден іздеуіміз керек. Біздің билеушілер қандай? Қалай? Біздің билеушілер қандай?
Сол мен сіздің айтсаңдан кейін мен халықтың қандай екенін жаңа айттыңыз ғой. Қандай халық сондай билеуші. Маған айтыңызшы, билеушілеріміз біздің қандай? Сол кезде халық қандай? Билеушілерге сондай мүмкіншілік береді, ол кісілер соны пайдаланады. Неге пайдаланбасын? Қандай мүмкіншілік? Жаңа айтып жатыр ғой, мысалы енді олдың бәрі тексерілмеген жағдайлар, мысалы офшорлық бизнестің қағидаларын пайдаланып жаңа деген өзінің қарақан басын ойлап сондай бір жағдайларға жетті деген әңгіме бар. Мысалы мына ағылшын тілінде күнделікті мына интернетті ашып қарап отырамын, сол жерде ана Panama Papers деген статьялар болды ғой, сол жерде мен мысалы 187 қазақстандық чиновниктердің фамилиясын көрдім мысалы. Жақсы. Өте үлкен лауазымды қызметтерде жұмыс жасайды. Жарайды, қараңыз. Сіз азаматтық қоғамның болғанын қалайсыз ғой бұл мемлекетте? Міндетті түрде, онсыз болмайды. Мына карантиннен кейін Қазақстанда жұмыссыздық пен жалақы мүлдем болмай халыққа қиналады деген принципіңіз бар, ойыңыз, пікіріңіз бар. Бірақ шара қолданып жатыр. Шара қолданып жатыр. Уақытша шешілетін шара бар. Жақсы, сіз экономика ғылымдарының докторы, профессор ретінде мойындайсыз, егер сол офшорлық құқықтарға ақша кетпегенде біздің мемлекетте халықтың жағдайы әлдеқайда жақсы болуы мүмкін еді. Ол енді солай болады, солай болады деп жаңағы біреуді айыптауға болмайды. Жарайды. Ситуацияны біреуден көруге болмайды. Жақсы. Әр азамат ретінде, әр қазақстан ретінде өзімізге байланысты. Жақсы. Экономист ретінде айтыңызшы, офшорлық шотқа кеткен ақша демек бұл заңсыз деген сөз ғой? Ол заңсыз, иә. Бізде деофшоризация туралы заң әлі қабылданбаған. 180 адамның аты жөнін оқыдыңыз Қазақстан. Атаңызшы бесеуін. Жоқ, олар да бәрі белгілі ғой, күнделікті. Атаңызшы қарапайым халық үшін. Айтайын, жариялық сіз жоқ дейсіз. Мен айтамын, жариялық болсын. Мен ол мақаланы мен өзім жазған жоқпын. Оның жаңағы шынайылығына көзім жетпейді. Бірақ Панама Пеперсқа сілтеме жасап айтамыз. Жақсы кетті. Иә. Бірінші. Панама Пеперсқа мысалы Назарбаева Дариға. Екі. Мыңбай қазмұнайгаздың несі. Сондай сияқты. Үшінші. Өте жоғарыда жүрген адамдардың үшінші ергезек үшке дейін біреуін атап жіберейік болды. Сондықтан оларға былай бірдеңе деп айту қиын енді. Мен жақсы фамилияларды айттым ғой. Жақсы. Оны кез келген азамат интернет ашса, әр жерде көрініп тұр, ашып оқып ала салады. Жарайды, жақсы, ары қарай кеттік. Енді бүгін қатты талқыланып жатқан мына мәселе, қазір экономикаға ораламыз. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың интервьюі жарияланды ғой. Ол жерде былай деді, жалпы біз қабылдаған шараларға мемлекет 5.5 тіпті шамамен 6 триллион теңге шығындады. Бұл 13 миллиард доллар немесе жалпы өнімнің 8%-дан астам көлемі деді. Яки бұл коронавирустың себебімен салдарымен күресуге жарияланды. Және бұл шараларды мақсат түрде қолға алдық. Әрине ертең сыни ескертпелер болуы мүмкін. Мәселен, ақша желге шашты дегендей дейді. Бұл өте көп қаржы ма? Мына салдары мен себебімен күресу үшін жоқ па? Бұл өте көп қаржы нәрсе. Теңгеге аударған ақтан деді 15 миллиард теңге болады екен, мен аудардым. Жоқ, 6 триллион теңге немесе 15 миллиард доллар болады екен. Мен оны аударып қарадым. Бірақ оның құрылымын көру керек. Былай қараған уақытта әр адам басына осы пандемиядан шығу үшін орта есеппен 1000 доллардан жаратылды деген сөз. Вау! Солай ғой, бұл өте үлкен сумма. Сондықтан бұны жаңағыдай ресми түрде жарияланбай жай айтылып жатқан әңгіме ғой деп ойлаймын. Ол 6 триллион теңге кетуі екіталай болуы. Президент айтты ғой, президент. Ол кісі айтты, үлкен сумма деді. Мен әдейі қарадым несін. Міне қараңыз. Баяндамасын қарадым. Мен цитата оқиын, цитата, президенттің сөзі. Жалпы біз қабылдаған шараларға мемлекет 5.5 шамамен 6 триллион теңге шығындады. Бұл 13 миллиард доллар немесе жалпы ішкі өнімнің 8%-дан астам көлемі. Иә. Сондықтан бұның енді құрылымын көру керек. Нелерге жаратылған смета расходы дейді ғой, соған қарау керек те, соған қарап талдау жасап бір неге келуге болады. Бұл жерде де эмоцияға баруға болмайтын сияқты. Бірақ өте үлкен сумма. Мына жерде 13 миллиард доллар дейді, сіз 15 миллиард доллар дедіңіз иә, шаққанда. 15 миллиард доллар қазір бүгін 400-420 болды ғой.
Сол 15 миллиард деп болып қалды жаңа мен есептегенде 14-те бір деңе болды. Бұл жерде 1000 доллар емес, 18 миллион халық болса, 15 миллиард болса, жүздеген миллион доллардан келейін деп тұр ғой айырмасыңызға. Иә, иә. Сон мен айта, жоқ, мен айтайын дегенім, осыны міндетті түрде сауда министрі, экономика министрі, яғни қаржы экономикалық салада жұмыс жасайтын мына жауапты қызметкерлер міндетті түрде бұқаралық ақпарат құралда осы туралы дәйекті цифрларменен ақпарат беру керек міндетті түрде. Әйтпесе бұл өте үлкен сумма. Белгілі бір деңгейде енді ол жасырын емес қой, біздің елбасыға көңіліміз былай жылып дұрыс көзбен қалыптасып келеді көзқарас. Бірақ жаңағыдай егер де осы сумманы халық біліп жақынырақ танысатын болса, бұл өте үлкен сұрақтар туғызуы мүмкін қоғамда. Сондықтан осыны алдын алу шарасы ретінде міндетті түрде дәйекті цифрларменен нақты көрсетіп осыны дәлелдеп шығу керек. Бұл жақын арада өте жылдам тез. Жақсы, қараңыз, бүгін Ұлттық банк төрағасының орынбасары Әлия Молдабекованың интервьюі шықты. Ол кісі баладет, АПЕК плюс елдерінің өзара келісімі бар ғой. Мұнай өндіруді күніне 9.7 миллион баррельге төмендетеміз деді ғой. Бірақ әлемдік экономистер айтып отыр, бұл күніне 30 миллионға дейін төмендетпесе бұл мәселені шешпейді деп жарайды. Енді ол кісі мынандай мәселені айтты да, мен мынаны түсінгім келіп отыр, орысша жазылған екен. Осы жылдың наурыз айында Ұлттық банк для поддержания баланса дейді. Балансты тұрақтандыру үшін өз резервінен 1,5 миллиард долларды жұмсаған, сатқан дейді. Бұл қайда қақшы, қайда сатып, поддержание баланса нарынки деген не? Яғни бүгінгі таңда негізінен біздің теңгеміз долларға шаққандағы курсы шикізаттың бағасымен және Ресейдің рублінің курсында сәйкес, біз соған сәйкес жүргізіп отырамыз. Ол шын мәнінде солай. Себебі Ресейдің рублі 1 долларға шаққанда 79 долларға дейін көтерілді. Ал біздегі 448-ден бүгінгі таңда 421-ге дейін түсті. Яғни осыны жаңағы осындай деңгейге ұстап тұру үшін Ұлттық банктің 1,5 миллиард емес, мен 100 оқыдым, 2 миллиард деп басқа бір орынбасар айтқан сияқты. 2 миллиард долларға дейін жоғалттық, соны жұмсадық, интервенция жасадық дейді. Яғни доллардың бағамы жаңағы шарықтап кетті үшін осындай шараға баруға мәжбүр болған. Жақсы, бір секунд, бір секунд. Интервьюда жаңағы Ұлттық банк төрағасының орынбасары былай дейді. Орысша айтайын, орысша болған интервью қараңыз. Как я уже отмечала, Национальный банк не проводил интервенции в апреле. Демек, сәуірде интервенция болған жоқ, теңгені ұстап тұру үшін. Қазір өзіңіз көрдіңіз, мұнайдың бағасы 3 доллардан 30 долларға көтерілді. Яғни, мұнайдың бағасы өскен сайын, біздің теңгеміз нығая береді. Сондықтан осындай тенденция орын алғаны ол рас. Апрель айында интервенция болмауы мүмкін. Осы нарықтағы жағдайға байланысты орыстың да жаңағы несі 79 рубльден 1 долларға шаққанда бүгінгі таңда 74-те бір тиындары бар, 78 тиын ба, 72-те 78 тиын ба деген кешемен көргенде сондай деңгейге дейін нығайған. Яғни нарықтағы тенденция сондай. Жақсы. Сосын тағы бір тағы жағдай, елбасының жаңағы үкімімен мына квазимемлекеттік, яғни мына Самұрық қазынаға қарайтын ұлттық компаниялар өзінің табыстарын дивидендке, банкке қоймай, қаржылық нарыққа шығару жөнінде өкім шығарған. Бұрын бұндай жағдай болған емес. Жақсы. Енді соның арқасында да доллардың ұсынысы өсіп, белгілі бір деңгейде теңгенің долларға шаққанда құнының тұрақталғаны рас. Жақсы. Квази мемлекеттік кәсіпорындар өзінің табысын дивидендке шығармай, нарыққа шығарды. Дұрыс па? Иә, банкке процентке қоймай, соның арқасында табыс тауып өмір сүріп келген олар. Жарайды. Соған шек қойды ол кісі. Оған рахмет. Сіз экономика ғылымдарының докторы, профессорсыз. Иә. Біз ешнәрсе білмейміз, түсіндіріңізші, не айырмашылық сонда? Дивиденд дегенде оған салды не, нарыққа салды не, не айырмашылық болады, не өзгеріп жатыр?
Ол кісілер өздерінің шикізаттарын шетелге долларға сатады. Шетелде өзіміздің екінші деңгейлі банктерге немесе шетелдің банктеріне депозитке қояды, салымға қояды. Ол бірнеше жүз миллиондаған доллар. Шетелде содан комиссия алады. Процент алып отырады. Процент алып отырады, иә. Белгілі бір кезең уақытында. Ең не өзгерді? Шетелде жаңағы сол жаңағы алған пайыздарын өздерінің жағдайларына жұмсап отырады. Ал шын мәнінде анау мұнайдан түскен шикізаттан түскен ақша мемлекетке бюджетке сосын қайтарылып отырады жылдың аяғында. Ал енді жаңа президенттің шешімінен кейін не өзгерді? Президенттің шешімінен кейін олар бірден мына сауда саттықтан түскен долларды міндетті түрде қор биржасы арқылы сол жерде сату мәжбүрленді. Яғни банкке депозитке қоймайды, салымға қоймайды. Процентіне уже салынып қалды. Қол жетімді болмай қалды процент. Сөйтіп олар проценттерін жоғалтып алды. Ал ол әжептәуір қомақты сома. Жақсы. Енді жаңағы айтып өттік қой интервенция туралы, иә? Мен өте қарапайым адамның сұрағын қоямын. Біздер секілді сізге қатысы жоқ. Наурыз айында Қазақстан Республикасының ұлттық банкі теңгенің бағамын ұстап тұру үшін 1,5 миллиард доллар жұмсады. Сатты. Сіз енді 1,2 миллиард деп жазып дейсіз. Менде қарапайым сұрақ. Анау теңгенің бағамын еркіне жібере салып, не болмаса о болсын деп қарапайым жазылатын пікір ғой енді. Жібере салып сол 1,5 миллиард долларды халыққа бөліп берсе, анау кете берсін шарықтап теңге, бірақ айтуы елдің де төлем қабілеті артатын еді ғой. Не мәселе бұл жерде? Бұл жерде бізде жаңа мен айттым ғой, нарықта экспортерлер бар. Яғни сыртқа зат шығаратын, шикізат шығаратын. Және импортерлер бар. Бізде негізінен шикізатты сыртқа экспортерлер, үлкен бизнес субъектілері шығарады. Ал импортерлер бұл шағын және орта бизнес субъектілері сырттан алып келеді. Сырттан алып келгеннен кейін анау теңгенің долларға шаққандағы бағамы не көріп құлдиласа, бұларға да соншалықты тауар қымбатқа түседі. Тиісінше бізге тауар қымбатқа келеді. Иә, тауар бізге қымбатқа келеді, яғни шағын және орта бизнестің жұмысын ұйымдастыру өте қиын жағдайға душарға алып келеді, тоқтатуға дейін алып келеді. Байқасаңыздар, кейінгі уақытта мысалы үлкен супермаркеттерде көп бутиктер жабылып тұрады. Себебі жаңағы теңгенің құны құлдырап кетті. Ал олардың алып келген заттары сонша қымбаттап, мында елдің сатып алу мүмкіншілігі азайып қалды да, олар өзінің бизнесін тоқтатуға мәжбүр болды. Жақсы, демек интервенция керек. Интервенция белгілі деңгейде керек. Жақсы. Енді екінші мәселе. Тағы байланысты. Тағы бір шулағандар болды, мына банктерге көмектесеміз деді ғой. Иә. Сон неменеге көмектесе, көмектесудің қажеті жоқ, сол ақшаны осы адамдардың кредитін жауып берсін, алайда бұлай деп енді қазір білесіз ғой, әлеуметтік желілерде жаз, халыққа сүйкімді көрінгісі келетіндер көп. Иә. Экономикалық тілде айтыңызшы, банктерге көмектесу дұрыс па, жоқ па? Біріншіден бұл банктер бұл нарықтың субъектілері, нарықтың қатысушылары. Олар да кәсіпкерлік ұйым, олар да жекеменшік ұйым. Сондықтан олар нарықтың қатал да қатыгез жағдайында жұмыс істеп үйреніп, белгілі деңгейде табыс тауып, өздерінің жұмыстарын ұйымдастыру керек. Ал бізде неге екенін түсініксіз, мына материалдық өндіріспен айналысатын мысалы ауыл шаруашылығында ғана фермерлерге жаңағы көмектесудің орнына осы банктерге жаңағы қан жүйесін, қан тамырын, экономиканы ұйымдастырады деп соларға көмектесуге жақын тұрады. Бұл енді бір спекуляциялық жағдайға алып келетін сияқты. Олардың жаңағы құрылтайшылары қазанның құлағына жақын ба, әйтеуір сол жаққа банкке несие беруге өкімет әр уақытта жақын дайын тұрады. 10 миллиард долларға дейін бергені уақыттар болған. Көмектесу керек па, жоқ па? Керек емес. Жақсы. Банкрот болатындар банкрот болып кете берсін ба? Банкрот болатындар банкрот болып кете берсін. Бүгінгі таңда біздің жаңа жалпы ішкі өніміміз, бүгін мен есептеп қарадым, 117-118 миллиард деген, бізге 3-4 банк жетеді. Бүгінгіде 27-28 банктың керек жоқ. Жақсы. Мен қарапайым журналист ретінде
өзіңіздің сөзіңізді сізге сауал қылып қойдым керек. Сіз экономика ғылымдарының докторы, профессор, сондықтан банк саласы, экономика саласында бәрін біледі деп ойлаймын. Жоқ, салалар көп қой экономикада. Жақсы, банкке қатысты. Сіз айттыңыз ғой жаңа енді, неге көмектесетінін түсінбеймін дедіңіз. Кейде мен де түсінбеймін банкке неге көмектесетінін. Ойлаймын, мүмкін белгілі бір дәрежеде лобби бар ма деп. Айтады, құрылтайшылар бар деді. Қазаның құлағына жақын тұратын құрылтайшылар бар. Солардың жағын берді. Экономикалық тиімділік деген сұрақ жоқ. Мына тиімді бола ма, болмай ма деген жоқ. Олардың бизнестерін қорғап қалу керек. Сол үшін жұмсалатын зат. Жерде экономикалық тиім, экономикалық қағида, экономикалық заңдылық жұмыс жасамайды. Жарайды. Қараңыз, маған Нартай бұқаралық ақпарат құралдарында мемлекеттік каналдарға мынадай өзгелерге мынадай ақша бөлінеді. Неге десе, мен неге екенін айтамын. Оның басшылары кім десе, басшылары кім екенін жасырмай айтамын. Өйткені мен жариялықты жақсы көремін. Сіз де жариялықты жақсы көресіз. Демек, банктердің, мемлекеттен қаржы алып отқан банктердің, ана жаққа, қазанға жақын отқан қазаншылардың кімдер олар? Құрылтайшылар, мен оны білмеймін оны. Бізде бір жаман жері, айтып отырмын ғой жаңағы статистикалық көрсеткіштері, жылдың аяғындағы есептері бізде жарияланбайды. Егер жарияланса, бізде вообще статистикалық ғылым Қазақстанда өте бір қызық дамыған. Ана кривой зеркалды, қисық айна сияқты, былай белгілі бір деңгейде анализ жасап, зерделейін десе, дұрыс цифрлар қолымда жоқ. Соның ішінде кім қайда қалай құрылтайшы екенін оны да білмейсің. Жағдайлар өте көп. Жақсы, келесі мәселе көтейік. Сіз оны жаздыңыз пост қылып. Премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен экономиканы жаңғырту жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысы өтті. Ол жерде Қазақстан Республикасының жүйе құраушы кәсіпорындарының мемлекеттік қолдау шаралары қаралды. Ішінде 361 кәсіпорын бекітілген. Оларға мемлекет ақша береді, көмектеседі осы кризис жағдайында. Енді қараңыз, соның 218-і элиталық тұрғын үй салатын құрылыс компаниялары. BI Group. 86-сы BI Group та бар ғой ішінде, Осы негізінен BI группаның компанияның нелері. Жақсы. 86 компания сауда және жылжымайтын мүлікті жалға беру, 26 көлік, 15 энергетика, 5 тау-кен алыптары. Оның ішінде жаңағы люкс автокөліктерін сататын дилерлер бар, авиакомпаниялар, әуежайлар бар. Бұл сіз қате дедіңіз. Қай міндетті түрде қате бұл. Неге қабылданды онда? Мен жаңа айтып жатырмын ғой, бізде азаматтық қоғам жоқ. Оппозициялық партия жоқ, оппозициялық қозғалыс жоқ. Осылардың барлығына уақытында ер кезінде сұрақ қойып, неге деп сұрақ қойып, сіздің жауап табатын бізде орта жоқ. Бізде мысалы байқасаңыз, көптеген қабылданған бағдарламаларда, заңдылықтарда өкілеттілік беріледі, жауапкершілік жазылмайды. Жақсы. Ана бағдарламаға миллиардтаған ақша бөлінетті, орындалмаса да, оның ешкім жауапкершілік жазбаған екен, одан ешкімнен сұралмайды. Неге? Сонысы дұрыс емес. Тағы да азаматтық қоғам жоқ. Өздеріне тиімді парламент арқылы соларды өткізіп алады, жүзеге асыра береді. Демек, билік өздеріне қажет заңдарды өткізіп алады деп тұрсыз. Лобби арқылы өткізіп отырады міндетті түрде. Жақсы, жаңа енді мынау 361 компанияның бірегеуін бастадыңыз. Атайық кімдер бар? BI Group біз білетін. Жақсы, сосын? BI Group бар, одан кейін сосын мынау сауда мега бар, Смағұловтың компаниясы. Соның компаниясы бар деп мен оқыдым. Бірақ өзім тікелей ол құжатты көрген жоқпын. Бірақ кездескен ақпарат құралдарында сол компаниялардың аты жөндері берілді. Яғни олардың бүгінгі таңда экономика әлеуеті жақсы компаниялар. Олар осы қолдаусызда арғарай жұмыс жасап кете беретін компаниялар. Неге оларға қолдау көрсетілетін түсініксіз? Неге біз жаңағы бүгінгі таңда мысалы мынау жаңағы экономикалық құрылымдық өзгеріс керек деп атыңыз? Неге ауыл шаруашылығын қолдамасқа? Неге соларға жаңағы тек қана жаңағы малды ғана өсірмей, сол малды жаңағы өңдеп, мысалы супермаркеттерге барсаңыз 5 граммға дейін орамалап қояды ғой. Өңдеп жағдай алуға дайындап. Неге сол уақытта инновациялық стратегиялық құжаттарды қабылдап, соларға неге көмек көрсетпеске? Мысалы мен ойлаймын,
Ülkün bizim subyektlerimin, şahın және orta bizim subyektleri 20-30 жыл стратегиялық құжатқа отырып, солардың жаңдегі қазақстандық тетіктері қолданып, соған мемлекеттік деңгейде сол жұмысты үрдісті ұйымдастырса, және сол ақшаларды осы жүйе құраушы, сол кәсіпорындарға берсе, дұрыс болады ғой деп ойлаймын. Жақсы. Сіз Қазақстан Республикасы үкіметінің экономикалық қалай айтсам болады, қабілетіне қандай баға бересіз? Баға 5 болса, үлкен, ең үлкен баға 5 болса шкала. Жаңа айтып отырмын ғой, бұл жерде бізде негізінен сыртқы және ішкі фактордың қатынасының тиімділігі керек. Яғни өзіміздің экономикамыздың бүгінгі жағдайы өзіміздің ішкі фактор негізінде құрылу керек негізінен. Яғни сыртта қандай жағдайлар болса да, Швейцария сияқты, Сингапур сияқты, Япония сияқты мемлекеттің тартымдылығы жоғары болып, сыртқы факторлардың әсеріне белгілі бір деңгейде жаңағы жауап бере алатындай сондай экономика болу керек. Бізде ондай емес. Бағалайыңызшы, ұстазсыз ғой. Сондықтан, ну, деді бір екі балл қойға болады. Бір екі ғана. Yeah. Жақсы. Президент үндеуінде айтты, біз қазірден бастап дағдарыстан кейінгі кезеңге дайындалуымыз керек деді. Демек, бізде қазір экономикалық дағдарыс бар мемлекетте, иә? Мында болып жатыр қазір. Сіздіңше, дедлайн қай уақытқа дейін болады? Бұл енді жаңа тағы да айтып жатырмын, біздікі мына сыртқы факторға байланысты болғаннан кейін, деді бір келесі жылдың жаңағы сәуір айларында, мамыр айларында қайтадан жоғары мына B-образный дейді ғой біз жаңа. Біз осындай деңгейде төмен түскеннен кейін бірденнен сол жаңа сәуір мамыр айларында қайтадан көтерілімге шығып 3-4 пайыздық жалпы ішкі өнімнің өсіміне қол жеткізуіміз мүмкін. Қазіргідей жағдай сақталып қалатын болса әзірге, білмеймін, келесі жыл кетпей қойса кризис, ол да енді бірден оңала қоятын нәрсе емес қой. Оның ішінде біз шикізатқа байланған мемлекетпіз, экономикасы. Біздің ұлттық қор бізді асырай ала ма? Біздің ұлттық қор қай күні біз бір өзіміздің зертханамызда зерттеп едік. Осы бүгінгі шығындарменен бір жыл 7 айға, бір жыл 8 айға ғана жетеді екен. Ұлттық қорымыз ба? Ұлттық қорымыздың ақшасы. Сол жағдайға ғана жетеді екен. Егер де бүгінгі осы қарқынменен жаңағы жаратып отыратын болса, соған ғана уақытқа жетеді екен. Яғни біз жаңа айтып отырмын, мен бағандан бері шырылдап жатқаным стратегиялық инновациялық құжат пайдаланып, кооперациялық негізде шағын және орта бизнестің тұрақты даму үлесіне кіру үшін 50 жаңа пайызға жұмыс басшылықпенен жалпы ішкіндегі үлесін 50 пайызға жеткізу үшін міндетті түрде уақыт жоғалтпай бүгінгі таңда соған кірісуіміз керек. Мен таңғалып отырмын, біз ұлттық қор болашақтың ақшасы деп біз оған қатты сеніп жүрдік қой халық болып. Бізді кемінде 5-10 жыл асырайды деп. Қазір қайдан жаратылып жатыр деп ойлайсыз? Қайда? 6 триллион қайдан алды деп ойлайсыз? Біз ешкім қазір қарыз, қазір ешкім қарыз бермейді қазір мысалы. Мысалы, бар жоқ аяғында 2 айдың ішінде 15 миллиард долларды жаратып қойып отырмыз. Құдай біледі жағдайдың қалай болатынын ертең. Мен өзім қорқайын дедім бүгін күніге 3 рет жаңағы мына көктажалдың статистикасын көріп отырам. Мысалы, кеше Астанада 20 адамды жаңағы ковидтің анализі дәлелденді. Мен бұл ұшық бөте ме деп қорқамын, өз көзіне көрінбейтін бір бәле өз не істерімізді білмей қалдым өзі. Жақсы. Дәл осы қазіргідей тәртіппен жағдай жасалады. Соңғы түсім деп айтқан. Барлық болашақтағы экономикалық жағдай осы көк тажалдың уақыт өлшеміне алғанда соның ұзақтығына байланысты. Тікелей. Күзде тағы бір толқын соғуы мүмкін дейді, үндеуінде президент айтты. Мен солай бола ма деп қорқамын. Нөлевой вариант қайтадан жаңа ақпарат құралдары айтып жатыр ғой. Қытайда сол Ухань қаласында коронавирустың мутировался етілген басқа бірін тауып келеді. Мен ойлаймын, сол табиғи жағдайда тағы да басқа бір жағдай табылып, нөлевой жағдайдан қайтадан өсіп кете ме деп қорқамын мен. Жақсы. Бүгінгі таңда біздің денсаулық саласының жағдайын көрдіңіз. Қандай ауыр?
Жақсы, қалай қалай? 30%-ға дейін, қазір сөзімді бітірейін. 30%-ға дейін дәрігерлердің өздері ауырып қалды. Сонда кім емдейді бізді ертең? Жақсы. Сәуегейлік сізден. Қазіргідей жағдай кете берсе, біздің ұлттық қор 1 жыл 7 айға жетеді дедіңіз. 1 жыл 7 ай, 1 жыл 8 айға, иә. 1 жыл 7 ай, 8 ай. 21-21 ай. Иә, 20-21 ай. Енді қараңыз, дәл осы жағдай күзде тіпті екінші толқыны келетін болса, оңалмайтын болса, дәл сол 21 айға жеттік дейік, шектік деңгейге. Ар жағы не болады? Жоқ, жаңа мен сізге айттым ғой, біздің экономикамыздың моделі сыртқы факторда жұмыс жасағаннан кейін ертең шикізаттың бағасы өседі. Тау-кен саласының жаңағы өнімдеріне металдарға бүгінгі таңда 20%-ға түсіп отырса, ертең мынау Еуроодақтың елдерінің экономикасы жұмыс жасай бастайды, ұшақтары ұша бастайды, сөйтеді де біздің шикізатқа сұраныс пайда болып, көктемде қайтадан жағдай түзеліп кетуі мүмкін. Аха, ал түзелмесе ше? Енді ол тек қана біріншіден болжам айту қиын ғаламдық деңгейде. Бірақ жаңағы дүниежүзілік сауда ұйымының жаңағы болжамы бойынша келесі жыл жаңа айттым ғой 2-3% өсім береді деп. Сондықтан бізде жаңа 4-6% межесіне 4-6%-ға болмаса да 3-4% межесіне қайтадан шығуымыз мүмкін болған нәтижеге. Жақсы, қараңыз енді. Өткенде естідіңіз, Тенгриванға айтылды, халықтың ақшасын бермей жатыр екен, депозитке ақшасын ала алмай жатыр екен, елде осындай жағдайлар болып жатыр. Қазір аз кемді бір 500 000 миллион теңгесі болса да бір азғандай қоры болуы мүмкін адамдардың. Жерлері, баспаналары болуы мүмкін адамдардың. Бірақ жағдайды, экономикалық жағдайдың күрделеніп бара жатқанын көріп тұрмын. Қандай кеңес бересіз адамдарға? Менің кеңесім бірінші, білімді білікті болу керек. Сол жағдайға үлкен көңір аудару керек. Міндетті түрде шетелді үйрену керек. Компьютерде жұмыс істеп үйрену керек. Менеджментті, маркетингті білу керек. Қаржылық жүйені білу керек. Адамдар, мүлкін не істейсің қазір? Қарапайым сұрақ. Депозиттегі ақшасы бар, болмаса мүлкі бар, не істейсің қазір? Қазір міндетті түрде енді бүгінгі қазір. Бүгінгі таңда Қазақстанның практикасы бойынша елдер недвижимость дейді ғой жаңағы. Жылжымайтын мүлік соларды алып, соған салып қойып жатыр. Себебі ол жаңағы инфляцияны жауып, 3-4% пайыз беруі мүмкін. Ол бірінші. Ол дұрыс. Ау. Ол дұрыс қой. Сондай тенденция бар енді бізде. Жақсы. Бүгін мына қазақ қоғамында бұл дұрыс қадам ба? Енді ақшаның күйіп қалмауының бірден бір себебі сол болуы мүмкін. Егерде кім біледі, егер дүниежүзілік ертең ойыншылар қалай жасайтын, Сауд Арабының принциптеріне басына қандай ой келетін құдай біледі ғой. Мысалы, $57-$58 сатып атқан мұнай бір екі аптаның ішінде -$3 түсіп кетті. Сондай жағдай болып қалса, біздің жағдайымыздың жақсы болатынына кім кепілдік береді? Ал біз сол дүниежүзілік экономиканың соның қатысушымыз, соның мүшесіміз. Бізде ашық нарықты экономика қалыптасқан бізде. Сондықтан міндетті түрде бізге ол әсер етеді. Бізде анау Солтүстік Корея сияқты жабық экономика емес, бізде ашық экономикалық қатынас. Бірақ нарық жоқ дедіңіз. Бірақ нарықтың сыйымдылығы азайып кетті. Біз жақсы бір жайқалған уақыттарда біздің жалпы ішкі өніміміз 225-240 миллиард долларға дейін баратын тұғын. Қазір 117-118 миллиард долларға дейін. Яғни екі есе азайып кетті деуге болады нарықтың сыйымдылығы. Сондықтан нарықта өзіңіздің жаңағы тауарыңыздың, қызметіңіздің өтетін сегментін табу өте қиын. Бәсеке күннен күнге ушықтала береді. Жақсы. Сондықтан міндетті түрде білім негізінде өзіңіздің кәсібіңізді ұйымдастыруыңыз керек. Жақсы. Сұхбатқа уақыт тапқаныңызға сізге рахмет айтамын. Көңілдегінің, көкейдегінің бәрін айта алдыңыз ба?
Şükür sülügende, anımın basında aydın da, bar kazağın bir kazak de. Şimdi benim negizgi maksatım sizge de kelisim bergen. Osu oyumda bağırlarımın, yedimin bölüsüp, belgeli bir dengeyde şeşimge kelsek degen degi oymenin katısıp oturum pükürge. Jaksı. Kongilden çıktı mı en basit? Rahmet. Sıraktarınız bağıttalgan maksatlı sıraktar oldu. Ülken rahmet. Jaksı. Aşuğa ödüksüz verdiniz. Amandık, sağlıkta, жолуккканча жакшы. Бул интервьюду YouTube каналыма салам, сол жерден көрөбүз дагы да. Жакшы. Сизге сөөлүк сааттык, рахмат. Жакшы.